Ассалаумалейкум, құрметті миллионерлер, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен Зе Құлмет трейдер арнасы. Бүгін мен интернет барда сауда жасайтын боламын. Бұл сауда менде алдына бандикам арқылы жазылып қойған. Сол себептен просто бүгін осыны комментировать етіп отыратын боламын. Мына жақта көріп отырсаңыздар, мен төмен қарай кірдім $2. Қазір мен $2 ақырындап өзімнің депозитімді үлкейтіп жатырмын. Сол себепті $2 кіремін әр сделкаға. Міне осы жақтан төмен қарай кірдім, уровень сопротивлениені көрдім и 3 минутқа төмен кірдім. Әрине мына жақта бар жоғы ең минималды 3 минут. Сол себепті әр сделка мен 3 минутпен кіремін примерно. Кейбір сделка 5 минут, кейбір сделка 3 минут дегендей. Сонымен достар, біздің сделкамыз плюс болды. Кстати, мен өзімнің трейлерімді қосып ұмытып кеттім. Сол себепті бізде қазір трейлер. Сонымен достар, мен қазір екінші сделкамды іздеп отырмын. $2 мен кіретін боламын. Мына жақта мен қазір төмен қарай кіру жоспарда бар. Мен сізге қазір бұны скринмен көрсетіп жүрейін. Не себепті болған төмен қарай кіргім келіп отыр. Міне осылай бізде коробка болды. Астынан выстрел болды, үстінен бізде выстрел болды. Мына жақтан мен қазір төмен қарай кіргім келіп отыр. Бірақ кішкене кеш шыққан сияқтымын, себебі уже отскок болып, кішкене жүріп қалды. Енді мен қазір төмен қарай кіріп көретін боламын. Қалай болады? Қазір сіздермен бірге көретін боламыз. Сонымен достар, менің төмен қарай кірген сделкам осы жерде скорее всего минус болады. Оның басты себебі мен әрине кеш кірдім. Себебі бана коробка бойынша ең алғашқы выстрелдан кейін кірген кезде әрине плюс болатын еді. Мен просто білмеймін не үшін кіргенімді, бірақ енді кіре салдым қалай болса да. Бірақ бұл сигнал бізде дұрыс болмады. Бұл жақтан сіздер өзіңізге пайдалы ақпарат аласыз деген ойдамын, себебі бұлай кіруге болмайды. Сонымен достар, мен қазір тағы бір сделкаға кіргім келіп отыр. Мынау жақтан тоже самый көріп отырмын. Бірақ енді кешкі сенбеді нағын кіріппін, не себеп кіргенде өзім білмеймін. Себебі мен қазір комментировать етіп отырмын. Мына жақта мен скорее всего былай кірдім. Қазір көрсетіп жүрейін. Міне мен примерно осыны көрдім. Потом барып жоғары қарай бізде выстрел болды. Міне выстрел болды. Мына жақтан бізде уровень сопротивления тұр. Осы жақпен кіргім келді. Менің ойымша солай болды. Қазір көретін боламыз. Сіздердің алдарыңызда қалай бұл сигнал бізде отработка болады. Сонымен достар, бұл екінші сигналымызды бізге минусқа кетіп жатыр. Скорее всего бұл сигналымыз минус бізде болады. Минус болды. Енді мен қазір үшінші сигнал дейтін боламын. Ал достар, мен қазір тағы бір сигнал таптым. Бұл сигналға $13 мен жоғары кіретін боламын. Мына жақтан кішкентай коридор пайда болған еді. Мына жақта бізде осындай коридор пайда болды. Өздеріңіз көріп отырсаңыздар, линиямен ақырындап жоғары шығып бара жатыр. Мына жақтан жоғары жақтан осындай отскоктар кеткен. Мынау линия бойынша кетті. Астыңғыда бізде мынау линия бойынша отскок, отскок. Қазір көреміз достар, қалай болады. Бізде әлі сигнал төмен қарай кетіп бара жатыр. Мен сіздерге бірнеше минуттан кейін қайтып оралатын боламын. В общем, достар, сигналдың аяқталуына 10 секундтай уақыт қалды. Өздеріңіз көріп отқандарыңыздай жақсы отработка болды. Жоғары жақсы выстрел кетті. Сол уровень бойынша біздің бұл сигналымыз плюспен скорее всего жабылады. Осылай мен алдымғы 2 минусында өтеп, үстінен тағы примерно $8,5 таза табыс таптым. Сонда примерно бізде таза табыс $8 болды. $8 примерно бұл қателеспесем $4,5 шамасында. Міне достар, осылай мен бүгінгі саудамды аяқтаймын. Әрине кейде болады, мен өзім керекті коробка бойынша немесе тағы басқа сигналдар бойынша идеалды не таппаймын. Сол себепті кейде бір осындай мини коридор бойынша сауда жасайтын боламын. Сол себепті достар, бұл жерде әрине ақша табу үшін ең бірінші эмоциямызды басқару керекпіз. Егер сіздер минусқа кетіп жатсаңыздар, ең дұрысы кішкене пауза ұстап, одан кейін рынокқа қайтадан кірген дұрыс. Менде
болады, анда-санда адам болғандықтан бізде бәрібір де эмоция болады, кейде стратегияны өзің қолданбай қаласың, кейде как попало кіріп кетесің, ондай история болып тұрады менде де. Қазіргі сіздердің көріп отқандарыңыз бұл бандикамға жазылған сделкаларым. Кейбір сделкаларды мен эмоция бойынша бандикамға жазғым келмей қалады даже. Сондай ситуация болады даже. Сделкаға кіресің, бір осы уақытта дұрыс болмайды, сосын бар эмоция кіріп, басқаша кіріп кетесің. Сөйтіп ол сделкаларды мүлдем бандикамға жазғым келмейді, эмоция болады. Сондай бір ситуация болған кезде әрине өкінішке орай болып тұрады ондай ситуация. Сол себеп достар, ол жағынан ешқандай секрет жоқ, барлығы бір идеальный емес. Мен айтқандай сіздерге осылай кіресіз, осылай плюс болады. Кім егер сіздерді қай трейдер тек қана плюстарын көрсететін болса, немесе өзі айтпайтын болса, там бізде минус болмайды, бізде барлығы плюс, 10 сделка қатарынан плюс, скорее всего достар, ол өтірік. Себебі осындай олар бинарный брокермен ақылдасып алған, типа мысалы осылай жасаймыз, там баланспен жасаймыз, кішкене маған плюсқа жаба салыңыздар, кім бірдеңе жасауы мүмкін. Какой-то трейдер қатарынан 6 плюс, там қатарынан 10 плюс деп айтатын болса, оған күмәндікпен қарау керек. Сонымен достар, сіздерден болған мен Зе Құлымбет трейдер арнасы. Егер бұл арнаға тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп лайк басып комментарий жазып отырыңыздар. Алдағы уақытта басқа да тағы қызықты видеолар шығатын болады. Барлығымызға чики-пау. Baby, you'll get sick of being the